бәрін қойып енді қазақстан шенділері берлетін параның сомасын мемлекеттік сатып аудың ішіне жазып қоятын болған мұны антикор төрағасының орынбасары айтты мәселен мектеп салуға 10 миллион теңге қажет болса тендер құжаттарында 11 миллион теңге деп көрсетіп 1 миллион теңгені кейін кәсіпкерден атқат ретінде алуды әдетке алдырған. сатып алудың қонын негізсіз шарықтатып бюджет ақшасын тоқтау бар ма айтып саят кеш шарқ. әсел откатты сатып алу сомасына кіргізу бұл енді нонсенс бірақ ең сорақысы тендердің бағасын әдейі шарықтатқан мұндай ашқарақ шенділер үшін заңда жаза мүлде қарастырылмаған екен яғни жұмыстан қуылмақ түгілі сөгіс алмайды сөйтіп антикор қаржы министрлігіне оларды әкімшілік жауапкершілікке тартуды ұсынған ұсыныс қабылдана ма жоқ па көре жатармыз жалпы жол басталғалы антикордың арқасында кей мемлекеттік органдар сатып алуларын қайта қарап нәтижесінде бесмил миллиард теңге ал екі жылда 74 миллиард қаржы қазынада қалыпты яғни сервис болмағанда бұл ақша біреудің қалтасында кетер еді бұған қарамастан бюджетке қол салатын қол салғанда мол салатындарға тоқтау болмай тұр например в некоторых регионах социально мероприя... кейбір аймақтарда концерттер керемет шоулар және жеке авторлық кештер сатып алынған олар құжаттарда қайырымдылық іс шаралары ретінде көрсетілген тек бір аймақтың өзінде бұл мақсаттарға 1 миллиард 700 миллион теңге жұмсалды ең кең таралған қылмыстардың тізімі өзгеріссіз атқарылмаған істі атқарылды деп жалған актілерге қол қою тендерді жеңуге көмектесу үшін пара алу бөлінген бюджет ақшасын жымқыру әрбір бесінші жемқорлық қылмысы мемлекеттік сатып алулар саласында жасалады екен тендерді май шелпекке айналдырған салалардың тізімін құрылыс денсаулық сақтау білім беру және мәдениет бастап тұр бәрін айтта бір айт сатып алулардың заңдылығын тексеретін мемлекеттік аудит мамандарының өзі жемқорлыққа белшеден батқан көрінеді выявлены факты когда специалисты внутреннего госаудита соңғы екі жылда агенттік ішкі мемлекеттік аудиттің лауазымды тұлғаларына қатысты 27 жеті қылмысты тіркеді олар әдетте мемлекеттік сатып алу конкурстарының қорытындыларын қайта қарау үшін пара алып келген мысалы ішкі мемлекеттік аудит мамандарының өздері шағым ұйымдастырған содан кейін қайтадан өздерінің пайда күнемдік мақсаттарында тексеру жүргізген мемлекеттік сектор қызметкерлері де жемқор шенділерден қалыс қалып жатқан жоқ қарамағындағы қызметкер парамен ұсталған үшін бұлтыр ұлттық компаниялардың 14 топ менеджері жазаланған ә, сөз соңында антикордағы ең резонансты қылмыстық істер туралы бірер ақпарат айта кетейін қайрат сатып алдыны қамауда ұстау мерзімі 13-ші маусымға дейін яғни бір айға ұзартылды елбасының немере інісі осыдан екай ай бұрын лауазымын астыра пайдаланды қазақ телекомның қаржы жымқырды деген күдікпен ұсталған еді ал жыл басында отставкаға кеткен экс премьер асқар Маминның арты таза дейді антикор яки оған қатысты бірде бір қылмыстығыз тергеліп жатқан жоқ менің бар айтарым осы әсел рахмет саят